Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Ё-моё, сүйегіміз қалыпты ғой, не деген масқара! О, қалай жағдайларың? Бүгінгі видеоға қош келдіңдер. Иә, бүгінгі видеомда мен сендерге қалай жануарға айналу туралы модты көрсететін боламын. Бұл жаңа версияларға арналған керемет мод. Бастамастан бұрын лайктарын басып, подписаться етіп, жанынан шыққан колокольчикті басуды ұмытпаңдар. Ал ендеше кеттік. Бұл мод, модтың сілтемесі осы видеоның астында. Егер бұл модты қосып алғаннан соң қалай істететінін білмесеңдер, инвентарда бұл мод қосқан кезде ештеңе болмайды. Бұны қалай істететінін білмесеңдер, айтайын: міне, отырамыз, секіреміз и жерді басамыз. Тұрып тұрып жерді басамыз, сосын міне, неше түрлі осындай мобтарды көретін боласыңдар. И қазір так, эндермен болайық, мысалы. Сол кезде бүйтіп отырып, секіріп, вот, всё. Біз эндерменбіз. Қолымыз осындай, бүйтіп мынаны басып басып, бүйтіп телепорт жасай аламыз эндермен сияқты. Мен оны даже осылай көрсете аламын. Бұл осындай керемет мод. Ендеше осы видеоға 50 лайктарыңды жинаңдар, сонда мен осы модтың қалдырып кететін боламын сілтемесін. Ал ендеше тағы да бір мобты көрсетіп жіберейін. Отырамыз, секіреміз, тұра тұр, отырып, секіріп, басамыз, менюді басамыз, басамыз, басамыз. Так, бізде эндермен, скелет, стрей, уизер, скелет, крипер. Хоп, хоп, давай, давай. А, міне, міне, біз енді криперміз. Не деген мод! Ал ендеше мен осымен видеомды аяқтаймын. Келесі видеоларда жолыққанша аман сау болыңдар.